Мен бірге мен Айзек және мен дейтін бүгін выживание екінші бөлімін түсіретін боламын, достар. Ал кеттік. Достар, біз дейтін мына жерде, ойбай, факел неғып мында тұр, ала салайық. Короче, біз дейтін алдыңғы бөлімде өйстіп андай портал ма, иә, портал тапқан болатынбыз. Енді бүгін шахтаға баратын шығармыз, өйткені біз бомжбыз ғой, түгіміз жоқ. Так, қазір, блин, кеттік, достар. Короче, біз кеттік. Ема, шахта табу керек. И ананың үстінде жестко шахта тұр. Жарайды, барып қой, көріп қайтайық. Менің қылышым еще андай не емес. Так, мына қылыштан тамағымызды жеп алайық. Ойбай, ары қарай, опа, ашып кете салайыншы да. Өйстіп, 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 өйстіп кеттік, кеттік. Короче, достар, біз дейтін, опа, ойбай, бұл жерге бармайтын сияқтымыз. Жарайды, мына жерге кеттік. Бұл жерде шахта жоқ сияқты ғой. Так, короче, біз дейтін мына жерге барамыз. Алдыңғы бөлімде мен тура ауылдың қасынан шыққан болатын, достар, да. Ана бетте менің ауылым да. Короче, кетіп бара жатырмық біз дейтін. Короче, достар, біз дейтін кетіп бара жатырмық. Міне, ойынның графикасы. Короче, достар, видеоны өшіріп жатқаныма кешіріңдер. Так, мұнда біз, ойынның графикасы жаман болып жатыр. Мына ағаштарды қараңдаршы, жөндеу керек еді осы графикасын. Так, кеттік. Қар, қар жерге не міне мынау басылып ұрыла береді. Су бар ма менде? Су жоқ екен. Жарайды, ақырындап түсу керек енді. Ема, мынаны алайық, жеп алайық нанымызды. Уф, тойып қалдық қой. Кеттік ал. Опа, опа, кеттік. Иу, ойбай, ойбай. Мә, достар, Майнкрафт басқарамай қалыппын мен ше, қолым ай болып жатыр. Күтіңдерші, достар. Міне, все, енді басқара алатын сияқтымын. Енді барып көрейік. Кеттік, мына жерге барайық. Оп, оп, все, кеттік, достар, ары қарай. О, тауық. Ема, достар, жестко, жестко. Ана бетте лава көріп тұрмын мен. Кеттік, тез, тез, тез барып қайтайық сол лаваға қарай. Кеттік. Мына ағаштарды қараңдаршы, суына. Кеттік, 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 тез, тез. Ойбай, ойбай, мәссаған. Опа, кеттік, барып қайтайық құрсын. Мына жерде шахта болмаса, білмеймін енді, достар. Мен дейтін мына жерде шахта болмаса, білмеймін енді. Ема, тас. Ойбай, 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 ой, өлем. Менде золото бар да. Ана үстіне шығып көрейікші, ана қар, қардың. Қазір, достар, шыққан кезде ары қарай жалғастырамын. Короче, достар, мен дейтін мында угольдарды істеп алайын ба? Жарайды, алсайын, қазір шахтаға керек. Уф, әйтеуір, достар, мен дейтін шахтаны әрең дегенде таптым ғой мына жерден. Ема, миллион сағат отырып тапқан шахтам. 20 минут па іздедім ғой осы шахт. Үңгір ғой кәдімгі. Ема, достар, ой, бастан бос 20 минут өте уақыт құрту екен ғой. Арғы беттерде шахта бар ау енді, болмаса, білмеймін. Барып қайтайық. Қашу керекпіз, шахта табу керек, алмаз табу керек, блин. Опа. Достар, миллион сағат жүреміз енді. Короче, жетіп алайық, әйтпесе видео қызықты болмай қалады. Короче, достар, мен дейтін мына жерге жеттім. Ема, қарным ашып жатыр. Все, жеп алғансың ғой. И мен кетіп бара жатырмын мына жерде. Жестко. Мына жерге мініп, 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 мініп. Мәссаған, енді не істеймін? Жабық, ал, ал керек болса. О, ашық. Мына жол ашық, хотя бы. Жүрші, ей. Мә, анау. Енді мына жерде шахта болу керек. Дәу шахта шықса жақсы болар еді. Шахта емес қой мынау. Какой-то бір не жасап тастаған үңгір ма? Уф, мына шахтаны іздеймін деп қартайып кететін шығармын мен. Ішінде Майнкрафт толып тұратын еді ғой, да, достар? Шахта дейтін толып тұратын еді. Дәу дәу болып. Ей, мынау бағанағы ауыл емес па? Сауыл, со ауыл ғой мынау. Мә, достар, мен дейтін бостан бос уақыт құрту екен. Бір айналып келдім ғой. Блин, достар. Қайттан бір айналып келгенсің ғой, ема. Қуаныш, мына жерге бару керек еді да. Жарайды, өле салайықшы. Үй жақтан шығамыз. Короче, үй жақтан шықтым. Енді ұйықтайық. Сохранить инвентарь қосып. Сохранить инвентарь қосып. Достар, мен кетіп бара жатырмын. Так, мына ағашты алып тастау керек еді да. Үйім тура алдына, не істемей. Мына скинім қандай вообще? Өз скинім екен. Басқа біреу деп ойлап қалдым ба? Так, мен денем көріне ма? Денем көрінбейді. Жарайды, андай мынау шахта болса екен. Мә, достар. Шахта жоқ, мына төбесін көрейік. Мына жерде бір шұңқыр ма? Бір бәле тұр. Ой, мынау да, мынау да бәле. Әне анау жерді көріп қайтайыншы. Ойбай, ойбай, ойбай. Ема, соқты қойған же. Кеттік. У. Демалмай. Кеттік. Жаман суда. 101-іміз сол тастап алайық қолымызға. Қолмен жүрейікші кәдімгі. Достар. Опа. Кеттім. Ема, достар, мынау дейтін. Өйтіп секіріп секіріп жүрмін бе? Ойбай, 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 ей, ойбай. Қойшы, былай жүре беремін. Короче, мына екінші бөлме, достар, выживание. Кім білмейді, көп күтіңдер, арнаға кіріп и подписаться етіп, арнаға тіркеліп қойыңдар. Так, мында мен лава. Опа, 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 шахта болшы, шахта болшы, шахта. Крипер келіп жарасқан ғой, болды ғой. Сонымен бітті ғой. Шахта тапқан соң ары қарай жалғастырамын, короче. Тұр, мен неше минут іздеп жүріп тапқан шахтым. Ура, достар, ең мықты шахта, достар, мына жерде точно лава, ой, алмаз бар, достар. Мен білем. Бұндай шахталарды еще бетінде де алмаз тұруы мүмкін. Так, Майнкрафт ойнап келе жатқанымыз туралы болды ғой. Мына бізге шелек керек бар ма? Үйде қалды ғой. Так, ойбай, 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 суға секіру керек. Так, енді бізге железодан көп қазу керек. Ойбай, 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 ема, лава көп екен мұнда. Значит, лава көп болса, лава бар жерде не болады? Алмаз болады, иә. Достар, ойбай, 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 мынаның үстіне шығу керек. Төбесіне, ойбай, ей, мынау не? Так, төбесіне шығайық. Өйстіп жүрейік. Жол ма бір бәле тауып алу керек еді. Жо, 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 жерге түсу керек, походу, маған. Опа. Жерден, так, маған су керек болып тұр ше. Мына тас не істемейді. Жарайды, мына жерден былай міне сала саламын. Мына киркамен. Ей, ей, мінші қасқа. Мына жерге. Тұрып алайық. Еще мына қоя салайық. И железо таптым әйтеуір. Уф, достар, жеттім. Жеттім. Так, енді бізге, достар, не жасау керек? Ыдыс жасау керек та, суымызды құйып алу керек. Так, мында тоже железо алып алайық, смело алып алайық. Короче, видео қосылып тұр ма екен? Көрейік. Ойбай, ема, о, таптым ғой әйтеуір. Мына не, алтын не, болмасын, ұмытып қаламын. Төбесінен былай шығып. Так, өйстіп аламыз да. Жүгір, жүгір, жүгір. Ема, золото, золото, достар, золото көріп тұрмын, золото. Осыны алып алайық. И мынаны, и мынаны. Все. Көк бәлелерді алмаз деп ойлап қоя бересің, иә, достар? Ой, не болып кетті? Ой, стопқа қалып кетті. Ема, память толып жатыр. Видео өшіп қалмасын, достар, видео өшіп қалмасын. Кеттік ары қарай, железомызды қазып бастаймыз. Так, кеттік. Мына жерге, мына жерге бүйтіп. Ема. Мә, менде мынадан басқа жоқ, жарайды, өйстіп жүрейік. Не сөйлемеңдерші. Короче, өйстіп, өйстіп таспен давайте етейік. Тас алу керек бізге. Еще көбірек. Мә, достар, нормально шақты ма деп ойлағанмын мен басында ше. Қараңдаршы, қандай шақты шығып тұрған. Мен осымен видеоны аяқтайтын шығармын, жарайды. Так, осы жерге келіп, ойбай, мына жерден шығатын. Қайта мына жерден кака-то көрмейді, жарайды, осы жерде тұрайық. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Сіздермен бірге болған мен, Айзек. Және бүгін осындай шақты таптық. Тура осы жерде ары қарай келесі үшінші бөлімді жалғастыратын боламыз. Давайте лайк басып, арнаға тіркеліп, комментарий жазып кетуді ұмытпаңдар. Мен обязательно оқимын, достар. Давайте.